Қоғамдағы әлеуметтік тұрақтылық бюджетке түсетін салық түсімдерін бақылау мен салық мәдениетін арттыру. Мұның бәрі мемлекеттік кірістер департаментінің міндетіне жатады. Мәселен, ведомство жұмысының былтырғы қорытындысы бойынша мемлекеттік бюджетке 602,5 миллиард теңге салық түсті. Ал тұрғындарға қызмет көрсету бағытында былтыр ақмолалықтарға 700 мыңнан аса мемлекеттік қызмет көрсетілген. Оның 99%-дан астамы электронды форматта жүзеге асырылған. Жалпы мемлекеттік кірістер департаментінде 42 қызмет түрі көрсетіледі. Былтыр 38-і электронды форматқа ауыстырылды. Бұл қызметтерді мемлекеттік кірістер комитетінің веб-порталы арқылы, немесе электрондық үкіметтің сайтынан, және екінші деңгейдегі банктердің мобильді қосымшалары арқылы алуға болады. На сегодня мобильные приложения. Қазіргі уақытта есалық мобильді қосымшалары ең танымал. Бұл мобильді қосымшаның функцияларына салық берешегін тексеру, салық нысандарын қарау мен салықтарды банк бөлімшелеріне бармай, және комиссиясыз төлеу кіреді. Сондай-ақ, енді олар туралы ақпаратты түзету үшін мемлекеттік органдарға барудың қажеті жоқ. Айта кеткен жөн, облыс бойынша есалық азамат қосымшасын 10 мыңнан астам адам қолданады. Алкоголь өнімдерінің заңсыз айналымы да азаймай отыр. Былтыр 54 дерек анықталып, 7 мың литрге жуық өнім тәркіленді. Сондай-ақ акцистік маркалары жоқ, 122 қорап темекі мен 6 мыңнан астам электронды темекі айналымнан алынып тасталды. За год в отношении правонарушителей. Құқық бұзушыларға 6,16 миллион теңгеге 44 әкімшілік айыппұл салынып, толығымен бюджетке өндірілді. Департаменттің кеден бекеттерінде тауарларға 14 мыңнан астам декларация рәсімделді. Оның 72% жасыл дәлізге, яғни лауазымды тұлғалардың қатысусыз ретелді. Облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің сыртқы сауда айналымы 1,7 миллиард долларға жетті. Оның 800 миллионға жуығы импорт болса, қалған 943 миллион доллары экспорт. Естеріңізге сала кетейік, жаңа жылдан бастап жалпыға бірде декларациялаудың үшінші кезеңі басталды. Оны жеке кәсіпкерлер, заңды тұлғалардың басшылары және олардың жұбайлары тапсырады. Декларациялауға жататын жеке тұлғалар алдымен активтер мен міндеттемелер туралы 250-ші үлгі бойынша мәліметті ұсынады. Кейінгі жылдары кірістері мен мүлкі туралы 270-ші форманы толтырады. Айта кетейік, биыл 80 мың ақмолалық декларация тапсыруы тиіс. Өткен жылдың наурызынан бастап облыс бойынша мемлекеттік кірістер органдары соттан тыс банкроттықты қолдануға қатысты 2,5 мыңнан астам азаматтың өтінішін электронды түрде қабылдаған. Нәтижесінде 238 адам 350 миллион теңгеге жуық несие берешегі бойынша банкрот деп танылыпты. Самал Сқақова, Жүрсін Өмірзақ, Көкше, ақпарат.